Қазақстанның танымал актері Сағат Жылгелдиев өмірден озды. Өнер өкілдері, әріптестері мен әншілер қазақ өнерінің майталманын сағынышпен еске алып қимай қоштасты. Бір қатар өнер жұлдызы әлеуметтік желіде марқұм актерге жазба арнап, ол жайлы естеліктерімен бөлісті. Қазақ өнерінің қара нары, ардақты Сағат ағамыз өмірден өтті. Алла мейіріміне бөлеп жаныңызды жәннаттық қылғай. Қош бол Сағат аға, қош бол Асыл аға, қош бол актер деп жазды Азамат Сатыбалды. Қазақ өнерінің майталманы Сағат ағамыз өмірден өтті. Иманды болсын, Алла рахмына алсын деп жазды Жазира Байырбекова. Сағат аға, бақыл болыңыз, жаны жәннатта болғай. Наурыз айында ғана үйге қыдырата болып келіп, балама батасын беріп кетіп еді деп есіне алды Асхат Тарғын. Мақсат Рахмет өнердегі ағасы туралы жан тебірентерлік жазба жариялаған. Әрдайым жарқылдап, үлкен кішіге бірдей мейірімін төгіп, жан жағын шуаққа бөліп жүретін қайран Сағат ағамай. Сағат неше болды деп әзілдесетін едім, әзілдестіретін еді. Өзіңізбен әріптес, сахналас, премьеркалас болғанымды мақтан тұтам. Әр рөліме жеке шақырып, өз пікіріңізді айтып, шабыттандырып жүруші едіңіз. Соңғы кездесуімізде де мені қорғаштап, жаман бауырыңызға сөз жуытпап бедіңіз. Сыртқа шығарып бәріне үлгересің. Театрда да, тобыңды да тастама деп ағалық лебізіңізді білдіріп едіңіз. Енді Алматыдан жырақта қаралы хабарды естіп, жүрегім езіліп тұрғаны. Ауырдым, қартайдым деп ешкімді қинамай, қалыпты қалпыңызда ойнап билеп, жүріп кетіп қалыпсыз ғой Сағат аға, деп қимастығын білдірді ол. Сонымен қатар Асхат Садырбай, Мадина Садуақасова, Мақпал Жүнісова, Әзімбек Байлин және тағы да басқа әріптестер де марқұмның туыстарына қайғыра көңіл айтты. Айта кетейік, бүгін 16 мамырда актер Сағат Жылгелдиевтің өмірден озғаны белгілі болды. Рахман Омар Сағат Жылгелдиевтің соңғы видеосын жариялады. Өнер иесі өмірінің соңғы сағаттарын көңілді өткізді. Ол той үстінде би билеп, әріптестерімен көңіл көтерген. Шоу-бизнес өкілдері бұл сәттің куәсі болған.